Игл террористик ұйымның капиталы 1 миллиард доллардан 1,5 миллиард долларға чейін жетеді. Бұл туралы Reuters мәлімет агенттігі Америка Құрама Штаттарының терроризммен күресу және қаржылық шалғындау министрінің орынбасары Адам Шобиннің білдіруісіне таянумен жазып шықты. Ирак менен Сириядағы басып алынған банк ячейкаларынан 1 миллиардтан 1,5 миллиардқа чейін қаражат алынған. Бұған қосымша көмескөде сатылған мұнай бизнесінен 500 миллион доллар кіріс түскен деп білдіреді Шобин. Аның айтымында ислам мемлекетте мұнайдың көпшілік бөлігін Асадтың режиміне сатады. Бізден есептеулер бойынша ислам мемлекеті тобы мұнай скважиналарын іштетуден чоң кіреше алуда. Ошондуктан алар мұнайы көп жерлерді басып жатат. Тилекке қаршы алардың қаржы бұлағын жабу үшін еш ким қысым көрсеткен жоқ, деді Шобин. Ошондой эле Шобин Сирияның аймағында ислам мемлекетінің көзөмөлүндө турган гендерден мұнайдың бир бөлүгү Иракка жөнөтүлсө, дагы бир бөлүгү өздөрүнүн керектөөсү үчүн иштелип жаткандыгын дагы кошумчалады.